Құстар неге сөйлей алмайды? Ұлы Алла құс біткенге адамша тіл береді. Тіл пайда болған соң, құстар адамдар сияқты өз араларында патша сайлауға таласады. Құстар шықылдап, шулап, даланы басына көтереді. Барлығының қан болғысы келеді. Ортаға бүркіт шығып, қан мен боламын, бәріңнен биікке самғап ұшамын деді. Оған құстар келіспей, жоқ бүркіт, сен өте тәкаппарсың, бізге қан болуға лайық емессің дейді. Жарқанат, мен қан боламын, қанатым жүннен емес теріден. Құстарға құспын деймін, аңдарға аңмын деймін. Бәріңнен ерекше жаратылғанмын деді. Құстар келіспей, жоқ, жарқанат, сенің айыбың да осы ерекшелігіңде. Жарықтан қорқасың, тек түнде ғана жүресің, ал түнде біз ұйқыда боламыз. Бізге ондай патшаның керегі жоқ деді. Көкек, әу құстар, ендеше мен қан болайын деді. Құстар оған да жабылып, сенің үйің жоқ, я күйің жоқ. Балаларыңды әр ұяда бір туасың. Бізді жетістірмек түгіл, алдымен үйіңді келістіріп ал деді. Қарға тұрып, мен қан болайын деді. Құстар оған да, сен Нұх пайғамбарды алдап кеткенсің, саған қалай сенеміз деді. Болмағасын ең соңында шықылықтап торғай шығады. Ақыры лайықты құс табылмады. Бәріңде сын да бар, мін де бар. Ендеше мен қан болайын, денем кіші демесең, менен әділ патша таппайсыңдар деді құстар. Сен Ыбырайым пайғамбардың отын үрледің, сенімен кектенсің, бізге патша бола алмайсың деді. Осылай құстар бір-бірімен таласып жатты. Әр құс өзін қан ұсынса, құстар жамырап қарсы болды. Құстардың тартысып, таласып, жамырағаны сонша, даусы көктегі періштелерге жетіпті. Сосын ұлы Алла ренжіп, ақыры бір-біріңмен тіл табыса алмайды екенсіңдер. Онда тілдеріңді аламын, сөйлемей-ақ шықылдап жүре беріңдер. Араларына хан да шықпасын, әркім өз басына патша болсын деді. Сол кезден бастап құстар адам сияқты сөйлеуден қалады. Құстардың тұмсығы не үшін тесілген? Сүлеймен патшаның Зухра атты сұлу әйелі болыпты. Бір күні әйелі Сүлейменге, мені сүйсең, құстың сүйегінен үлкен сарай соғып бер. Сол сарайда тұрғым келеді деп назданды. Нақсүйерінің көңілін қимаған патша күллі құс біткенді ортасына жинады. Құстар аяқтарынан тұсалып, тұмсықтары тесіліп, сымға тізілген соң түс көрдім. Түсімде ғажап сарай көрдім. Досым Жебірейіл, құс сүйек деген сарай осы, кілең құс сүйегінен салынған деді. Сол сарайға аңсарым әбден ауды. Сендердің сүйектеріңнен сондай сарай тұрғызсам деген арманым бар деді. Құс біткен басын иіп, патша ием, сіздің әжетіңізге жараса, жанымызды алыңыз, сарайыңызды салыңыз, біздің сүйек сіздің жолға садақа деді. Сол кезде бөтіне бытпылдап, арамызда байғыз жоқ деді. Қараса байғыз келмепті. Сүлеймен қаһарланып, қаршыға байғызды дереу дәргейіме жеткіз деп бұйырды. Қаршыға байғызды алып келді. Патша оған шақырғанда неге келмейсің деп ақырды. Байғыз басын шайқап, тақсыр, ой үстінде әміріңізді естімей қалдым деп жауап берді. Патшаның әмірінен күшті қандай ой? Дүниеде жазық көп пе, төбе көп пе? Соны санап, ойланып отырғанмын деді байғыз. Сүлеймен, әрине жазық көп. Сол да сұрақ болып па деді. Жоқ патшам, мен санасам, дүниеде төбе көп екен. Қалайша төбе көп? Тақсыр, мен өлген адамның моласын қосып санадым. Әрбір адам өлген соң бір төбеге айналады екен, деді. Сүлеймен сөзден тосылып қалып, тағы да не санадың деді.
Дүниеде тірі көп пе, өлі көп пе? Соны да санадым тақсыр, деді байғұс. Сүлеймен: әрине тірі көп, деді. Жоқ тақсыр, қанша санасам да өліден тірінің саны аспады. Қалайша? Мен күн шыққанша ұйықтайтын адамдарды да өліге қостым, деді. Сүлеймен бұл жолы да сөзден тосылды. Тағы нең бар санаған, деді. Дүниеде еркек көп пе, әйел көп пе? Соны да санадым, деді. Сүлеймен жалт қарап: иә, кімдер көп екен, деп сұрады. Әйел көп, деді. Қалайша? Әйелінің тілін алатын еркектерді де мен әйел санатына қостым, деді. Сөз төркінін түсінген Сүлеймен патша қателігін түсініп, құстарды босатты. Құстардың аяғындағы тұсауларын шешіп жатқанда, тірі қалғандарына қуанған торғаймен ұзақ тағатсызданып ұшып кетеді. Аяқтарына байланған тұсаулары толық шешілмегендіктен, олар әлі күнге дейін секеңдеп жүреді екен. Құстардың сымға тізгендіктен олардың тұмсығында тесіктер қалыпты. Байғұстың тұмсығы сымға тізілмегендіктен бітеу қалпында қалып кетіпті, деген керемет аңыздар бар. Осындай аңыз әңгімелерді, керемет мысалдарды тыңдағыларыңыз келсе, онда менің арнама тіркеле кетуді ұмытпаңыздар. Әлдеден эпосқа дейін кітабынан сіздерге керемет үзінділерді ұсынатын боламын.